Алматыдағы саябақтардың біріне Венгрияның 30-ға жуық қызғылт мамыргүл көшеті егілді. Шараны ұйымдастырған елдегі әлеуметтік маңызды бастамаларды дамыту қоры. Гүлдер Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медициналық университетінің маңына егілді. Бұл бастарын қатерге тігіп, қауіпті індетпен күресіп жүрген дәрігерлерге деген алғысымыздың белгісі, дейді экология белсенділері. Бұл шара әзікстер марафоны және Қазақ еліне ағаштар жобасы аясында ұйымдастырылған болатын. Өсімдіктер қалалық тәлімбақтардан алынды. Мамандардың пайымдауынша, бұл серендер тереңге тамыр жайып, мамырдың 9-ына дейін гүлдеуі тиіс. Біз қазір саябаққа венгриялық мамыр гүлдерді отырғызып жатырмыз. Бұл өсімдік біздің климатқа бейім деп айтсам болады. Өйткені бұл сирендер аяздан қорықпайды. Әрине мамыр гүл биікке қарай өседі. Ең бірінші кезекте басындағы әдемі гүлдері көздің шауын алады. Қазақ еліне ағаштар жобасының негізгі мақсаты экологиялық мәдениетті дамыту және жас ұрпақты қоршаған ортаны құрметтеуге тәрбиелеу. 750 мың теңгені құраған бұл шараға демеушілер қолдау білдірген болатын. Бұл мамыр гүлдер қала әкімдігімен талқылау нәтижесінде таңдалған болатын. Менің ойымша бұларды өте жақсы жерге отырғызып жатырмыз. Өйткені жақын жерде аурухана және медициналық университет бар. Қауіп-қатердің алдыңғы шебінде жүрген ақ халаттыларға қандай құрмет көрсетсек те жарасады. Қор белсенділері көгалдандыру науқанын еліміздің өзге аймақтарында ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Олар мамыр айында Нұр Сұлтан қаласына барып, бірнеше жерге көшеттер отырғызатын болады. Жандос Айтбайұлы, Радик Жақыпов, Хабар 24, Алматыдан.